атырау облысында бұйыл қуаңшылық болды малға жайылымдық жерде табылмады шаруа қожалықтары қысқазықтың қамын ойлап қамығы отыр Сіресе жайық өзен жайлаған индір махамбет аудандары жемшіп жинай алмады оны айтпағаның өзінде желдегі бие мен сауындағы түйеге азық беру қиын болды соның салдарынан өндірілетін өнімде азайт дейді шаруалар толығырақ тілші тарқасын облыста мал саны артқан қазір 650 жүз мыңдай қой ешкі 90 мыңға жуық жылқы 170 мұнан астам сиыр 34 түйе бар бірақ мал басына шаққанда олардан алынатын өнім аз қарапайым жылқының сүтімен етін өндіріп пайдаға жаратудың өзі жырға алған шаруаларда оған бел буып кіріспей отыр жергілікті басқару органдарыменен шаруагерлердің арасында бір мықты идеология жоқ неге десеңдер ауыл әкімі сол шаруагерлерге бір жасап өзінің мынау жанынан кішкентай бір орындар ашып сол жерге құттай тоғын әкеліп соған мынау ә, ауылдық округтердегі бос адамдарды жігіттерді жауып солай шаруагерлерге көмектессе оның өнімі ішкі нарықта бос тұр облыста тонна тонна қымыз бен шұбатты айран мен сүт өндіру үшін мал саны жеткілікті алайда қол байлау болатын тағы бір мәселе жем шөптің жоқтығы болса да бағасының аспандап кетуі себебі астық екпейтін аймақта жем шөптің басым бөлігі сырттан тасылады жауаптылардың сөзіне сенсек биыл қысқы мал азығының 90 процентке жуығы дайындалыпты құрғақшылық жағдайы болды жаңбыр жауған жоқ жау. кейбір жерде жайылымның өзінде қиындық кездесті қазір бізде қызылқоға және құрманғазы аудандары өздерінің жерінен дайындап жатыр оларда яғни шабындық жеткілікті ал басқа аудандар осы аудандардың жерлерінен көршілес я болмаса жаңағы көрші облыстардың сол шектес аудандарынан дайындап жатыр биыл облыста бие сүтіне сұраныс артты өткен жазда саумалдың бір литрі екі мың жарым қымыз мың бес теңгеге саудаланды өкініштісі сол осынша сұранысқа ие өнімді жергілікті жерден жеткілікті дайындай алмадық мыңғыртып мал тұстайтындар мұнайлы өңірде көбейген әсіресе жылқыға ден қоя бастапты десе де ішсе сусын жесе ет мінсе көлік болатын бұл киелі малдың өнімін пайдалану қазір кенжелеп қалған кең төсінде қолдырай шапқан бұл қамбарата төлінен қазір жерлікті бюджетке де халыққа да пайда болмай отыр асланбек шығыр темірлан сұлтанғазиев хабар 24, атырау